Ұлттық қор балаларға алғашқы төлемдерін аударды. Бағдарламаға қатысатын 7 миллионға жуық жеткіншектің шотына 100 доллар көлеміндегі қаражат түсті. Ақшаның расымен аударылғанын ата-аналар e-gov.kz порталынан тексере алады. Еске сала кетейік, биылдан бастап 2006 жылы және одан кейінгі жылдар туылған балалардың шотына ұлттық қорға түсетін инвестициялық табыстың тең жартысы аударылып отырады. Ақша доллармен сақталады, ал төленетін кезде сол күнгі курспен теңгеге аударылады. Демек, осы жылы 18 жасқа толатын 304815 бала түскен қаржыны қажетіне жараталады. Ұлттық қордан барлығына бірдей сома 100 доллар 52 цент аударылды. Бұл тек бірінші төлем екенін ескеру қажет. Жыл сайын оның көлемі ұлттық қор активтерінің өсімі мен инвестициялық табысына байланысты артып отырады. Бәсекелестік құқығын қорғау фактілері артып келеді. Тек өткен жылы еліміздің соттарында осы мазмұндағы 180 іс қаралып күшіне енген. Бұл сот жүйесінің елдің монополияға қарсы шараларына белсенді араласып жатқанын айғақтайды. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің сотта өкілеттік ету тәжірибесінде жеткен жетістіктері туралы оның төрағасы Марат Омаров баяндады. Агенттік 47 іс бойынша сотта жеңіп шығып, дәлел жинау стратегиясын жақсартқанын дәлелдеді. Марат Омаровтың сөзінше, жоғары сотпен тығыз қарым-қатынас орнатып, антимонополия бағыт дағы тәжірибесін сараптау агенттік жұмысының сапасын арттыруға мүмкіндік берген. Бюджет страны поступило практически 100% штрафов за антимонопольные нарушения. Из 5-8 миллиардов тенге в 2021 году это 1,1 миллиард тенге, в 2022 году это 2,1. Компаниям уплачено уже 5,4 миллиарда тенге. Қазтрансгаз аймақ еліміздің оңтүстігіндегі жер сілкінісінен кейін газ желілерінде пайда болған олқылықтарды анықтады. Зілзаланың зардабын Алматы, Талдықорған, Шымкент қалалары мен Жамбыл, Түркістан облыстары тартқалы тұр. Бұл өңірлердегі газ желілері зақымданып, апатқа ұшырау қаупі туындаған. Компания 23 қаңтардағы дүмпуден кейін күн сайын газ желілеріне тексеріс жүргізе бастады. Осы уақыт ішінде екі аймақта газдың ағып кету фактісі анықталған. Бірі Түркістан облысындағы Қайнар елді мекенінде болса, екіншісі Алматы қаласынан табылып отыр. Жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін елді мекендер мен іргелес ғимараттарды уақытша газдан ажыратуға тура келді. Елдегі автогаз бағасы жыл бойы біртіндеп көтеріліп отырады. Энергетика министрлігі тауарлық газды ішкі нарықта көтерме саудада өткізудің шекті бағаларын белгілеу қағидаларына өзгерістер енгізетін бұйрық дайындады. Құжатқа сәйкес бекітілген максималды өсім 20%, бұған дейін оны 15%-дан асырмай көтеру қажеттілігі бекітілген болатын. Енді президент жанындағы энергетика кеңесінің 16 қаңтардағы отырысының хаттамасына сәйкес, бір жыл ішінде тауарлық газдың көтерме бағасының өсуіне 20%-дық лимит белгілеу туралы шешім қабылданыпты. Бұған ресурстық базаның шектелуі, тұтынушылардан тауарлық газға сұраныстың артуы, сондай-ақ қатарға жаңа ірі тұтынушылардың қосылуы себеп болыпты. Федералды қор жүйесі базалық пайыздық мөлшерлемені өзгерсіз қалдырды. Келесі айда да оны төмендету не ғайбыл. Мақсат – инфляцияны 2%-ға дейін тежеу. Осы уақытқа дейін ақыштың базалық пайыздық мөлшерлемесі 5,125-5,50 диапазонында болды. Нәтижесінде баға өсімі төмендеді. Экономикада ілгерілеу байқалды. Бірақ сыртқы факторларға қатысты қандай да бір болжам айту қиын. Сондықтан базалық мөлшерлеме нақты қашан төмендейді деген сауалға жауап жоқ. Дегенмен жазға қарай өзгеріс болуы тиіс. Қазір еңбек нарығы жақсарып келеді. You know, core inflation is still well above target on a 12-month basis. 12 months is our target. Certainly, I'm encouraged and we're encouraged by the progress, but you know, we're not declaring victory at all at this point. We think we have a ways to go. Еуропалық одақ басшыларының саммиті қарсаңында шаруалар Брюссельдің орталығындағы жолдарды трактормен жауып тастады. Фермерлер блоктан ауыл шаруашылығы саясатын реттейтін ережелерді өзгертуді талап етеді. Франция мен Бельгиядағы фермерлер бірнеше күн бойы тас жолдарды жапты. Зебрюдж порты мен Париждегі негізгі азық-түлік көтерме базарының айналасында жиналып, экологиялық ережелер мен арзан импорт олардың жұмысына кедергі келтіретінін айтты. Еуроодақ саммитінің күн тәртібінде фермерлердің мәселесі қарастырылуы тиіс, бірақ олар күткендей жағымды жаңалық болды. Le travail qu'ils donnent en 24 heures pour être peu rémunéré, en fait, parce que c'est du boulot quand même, faut l'admettre, hein, qu'on soit évêque ou qu'on soit contre, franchement, c'est du boulot. Ce qu'ils font, c'est du boulot. Donc ils méritent vraiment un bon salaire.
Алдағы уақытта федералдық қор жүйесі базалық пайыздық мөлшерлемені төмендетсе де ақш доллары әлсіремейді. Себебі реттеуші орган оны біртіндеп өзгертеді. Өйткені экономика тұрақта. Нәтижесінде доллар жыл соңында ең кірісі жоғары үш валютаның қатарында болады. Еуро, жапон иенасы әлсіреуі мүмкін. АқШ-та президент сайлауы жақындағанын ескерген сарапшылар билікке Трамп келсе, ол импорттың тарифін 10% деп белгілейді. Бұл жағдай доллар бағамына оң әсер етуі тиіс деп санайды. Түркияда жылжымайтын мүлік бағасы күрт көтерілді. Пәтер алғыңыз келсе, орта есеппен 100 000 доллар төлеуіңіз керек. Бұл өткен жылдан 85%-ға қымбат. Қазір түрік елінде шаршы метрдің бағасы 780 доллар тұрады. Ең қымбаты Стамбул, Анкара және Измирде. Тіпті былтыр қатты жер сілкінісі болған Хатай провинциясында да үйдің бағасы 2 есе өскен. Оған құрылыс материалдарына сұраныстың артуы себеп. Түркия оны өзі өндірмейді, сырттан импорттайды. Қазір ипотека арқылы баспаналы болу қиындады. Себебі оның пайызы 17-22% аралығында. Сондықтан халық үлескер болып, үй алуға тырысады. Атырауда құмар ойын бизнесін жүргізгендер анықталды. Казино арқылы табыс тауып келгендердің заңсыз әрекетін экономикалық тергеп-тексеру департаментінің облыстағы өкілдері әшкерелеген. Ғимараттан 440 дана ойын фишкасы мен 294 дана карта, сондай-ақ ұялы байланыс телефондар табылыпты. 2 миллион 660 мың теңге ақшада тәркіленген. Қазір іске қатысты тергеу жүріп жатыр. Аталған дерек бойынша қылмыстық кодекстің 307-ші бабының 1-ші бөлігімен, яғни заңсыз ойын бизнесін ұйымдастыру дерегі бойынша қылмыстық іс тергелуде. Сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізілуде. Өзге ақпарат қылмыстық процестік кодекстің 201-ші бабына сәйкес жариялануға жатпайды. Жалақысы жоғары жұмысқа орналастырамын деп түбі 6 адамды сан соқтыртқан жамбылдық алаяқ ұсталды. Пысықайды полицейлер 6 бірдей арыздан соң бірден қолға түсірген. Әккі әуелі тұрғындардың сеніміне еніп, әр қайсынан 175 мың теңге емденіп отырған. Артынан 900 мың теңгеге жуық қаржыны қалтаға басып, хат хабар түзеді. Күдікті сеніміне кірген тұрғындарға мемлекеттік қызметтен жұмыс тауып беремін деп уәдені үйіп төккен. Тергеу изоляторына алынған азамат Сарысу ауданының тумасы. Ол бұған дейін де алаяқтық жасаған үшін сотталған дейді полицейлер. Аталған дерек бойынша Сарысу ауданы полиция бөліміне алаяқтық бабы бойынша сотқа дейін тергеп-тексеру амалдар басталып, нәтижесінде 33 жастағы Жаңдас қаласының тұрғыны анықталды. Күдікті өз кінәсін толығымен мойындап, қазіргі таңда қамақта. Соңғы айда елдегі төменгі күнкөріс шегі 48 054 теңге болды. Бұл өткен жылғы көрсеткіштен 5,8%-ға көп. Еңбекке жарамды ерлер үшін оның көлемі 57 065 теңге болса, әйелдер үшін 45 302 теңге болып белгіленген. Бұндай деректерді Ұлттық статистика бюросы ұсынды. Зейнет жасындағылар үшін кедейлік деңгейі 44 959, ал 14 жасқа дейінгі балаларға 38 837 теңгеге жеткен. Төменгі күнкөріс деңгейінің ең жоғары мөлшері Маңғыстау облысында 58 000 теңге. Одан кейін Астана, Алматы қалалары мен Шығыс Қазақстан, Алматы, Ұлытау облыстары тұр. Ал қалған өңірлерде ең төменгі күнкөріс деңгейі орташа республикалық мәннен төмен. Елімізде 500-ден 20 000 теңгеге дейінгі барлық банкнота жаңасына ауысады. Ұлттық банк өткен жылдың 90 айында таныстырған сақ стиліндегі ақшаны біртіндеп қолданысқа енгізбекші. Жаз мезгілінде номиналы 10 000 теңгелік банкнота шығарылады. Ақшаның барлық түрі 2025 жылдың соңына дейін толықтай жаңартылады. Жаңа дизайндағы ақша пайдаланыла бастаған соң ескісі қолданыстан шығарылады. Елімізде мобильді аударымдар ережелерін түсіндіретін арнайы топтар құрылды. Олар базарларды, автотұрақтарды және кәсіпорындар көп шоғырланған жерлерді аралайды. Бұл туралы қаржы вице-министрі Ержан Біржанов мәлімдеді. Жеке тұлғалардың мобильді аударымдары тексерілмейді, ал кәсіпкерге 3 ай ішінде әртүрлі тұлғалардан 100-ден астам аударым жасалса, ақпарат тиісті органдарға көрініп тұрады. Тексеру жұмыстары 2025 жылдан басталады. Оған мемлекеттік органдар мен банктер қатысады. Кәсіпорындар да дайын болуы керек, дейді спикер. Сондай-ақ, егер ақшаны туыстарына, әріптестеріне немесе басқа да өмірлік маңызды жағдайларға аударуға жет болса, ешқандай тыйым салынбайтынын айтады. Әр айда 100 әртүрлі азаматтан төлемдер түсу керек, және де ол ай қатармен жүру керек. Мысалы, қаңтар, ақпан, наурыз 3 ай бойы қатарынан 100 түрлі адамнан 100 төлем түссе, сол кезде ғана ақпарат келеді. Бірақ егер мысалы қаңтарда 100 адамнан түсіп, ақпан айында түспей, басқа айларда, екі айда, орталық айында бір айырмашылық болып түссе, ол азаматтардың аударымдары бізге келмейді. Міндетті түрде 3 ай қатарынан болуы тиіс.